Ауа райының тұрақсыздығынан өңір тұрғындарының өмірі мен денсаулығына жан-жақтан қауіп төнуде. Жерлестерімізді біраздан бері қала жолдарындағы көктайғақ әбігерге салып келеді. Екінші жағынан ғимараттар мен тұрғын үйлердің көпшілігінің шатырларына қар жиналып, сүңгі мұздар салбырап тұр. Олар кез келген уақытта сырғып не сынып түсіп тұрғындарды мертіктіруі мүмкін. Оқыс жағдайлардың алдын алып тазарту жұмыстарын кім жүргізуі тиіс? Оны Саят Ермек айтады. Мынадай алып сүңгі мұздардың бірі басыңызға құласа оңбайсыз. Жолыңыз болса азын аулақ жарақат аларсыз. Бірақ мұз семсерлердің өміріңізді жалмауы да әбден мүмкін. Сондықтан садақтың жемесіндей үшкір сүңгілер самсап тұрған ғимараттардан бір табан алыс жүргеніңіз абзал. Әлеуметтік желілерде өмірің үшін үрей тудыратын суреттерге сан жетпейді. Мына қар үйінділері мен сүңгі мұздардың адамға не көлікке құлап, қайғылы жағдайдың орын алмасына кім кепіл? Ондайларды болдырмау үшін ғимараттардың шатырларын тазарту керек әрине. Тек бұл міндет кімнің мойнында? Әкімдіктің бе, кооперативтердің бе, әлде тұрғындардың ба? Тұрғын үйлердің шатырларын тазарту жұмыстарына пәтер иелері кооперативтердің төрағалары жауапты. Ал жекеменшік ғимараттардың шатырларындағы мұзды қағу жұмыстарын меншік иесі ұйымдастыруы керек. Оқыс оқиға орын алып, сотқа арыз түскен жағдайда меншік иесі не кооператив төрағасы зардап шегушіге шығындарды өтеуге міндетті болады. Егер әкімдікке ауызша не жазбаша шағым түссе, біз қажетті жерге қоңырау шаламыз, немесе арнайы тексеріс жібереміз. Негізі біздің тараптан жауапты тұлғаларға олардың міндеттерін түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жауаптылардың көбі өздеріне жүктелген міндетті бұлжытпай орындауда. Мәселен, кеше ғана Страна Товаров сауда үйінің шатырынан алып әрі қорқынышты сүңгілер салбырап тұрған еді. Таңертең мұз семсерлердің қағылғанын байқадық. Ал Мир көшесі 205 мекен жайында орналасқан тұрғын үйдегі кооператив төрайымы шатырды қар мен мұздан тазартқысақ келеді. Тек мүмкіндік жоқ. Аяқ бассаң опырылып түсетін апаттық жағдайдағы шатырға көтерілу қауіпті дейді ол. Мұз семсерлердің біразын тұрғындардың өздері балкондарынан қағып түсірген. Ал қол жетпеген аумақтарда қызыл таспамен қоршаудан басқа амал табылмапты. Үйдің тұрғызылғанына 50 жылдан асты. Жұмысшыларды шатырға жіберу қорқынышты. Сондықтан қолымыздан келгеннің бәрін жасап жатырмыз. Былтыр сүңгіміз аулада ойнап жүрген бір кішкентай қыздың дәл алдына құлады. Шатырды ауыстыру үшін кезекке тұрдық. Оның қашан басталатыны белгісіз. Әзірге қолымыз жіпсіз байлаулы. 91 көшесіндегі мына тұрғын үй шатырындағы қар мен мұзды тұрғындар бірнеше күн бұрын өз күштерімен құлатыпты. Председатель КСК попросила. Пәтер иелері кооперативі төрайымының өтініші бойынша төрт жігіт қолдарымызға күрек алып шатырға шықтық. Салбырап тұрған мұздарды қағып тастадық. Себебі мұнда адамдар жүреді, көліктерін қояды. Біреуінің үстіне құлап жазым болып жатса сұмдық қой. Адал ниетпен болса да бұлай пысық су шатырға шыққан тұрғындардың өздері үшін қауіпті. Аяқтайып төбінен құлап мерт болу ғажап емес. Сондықтан ғимараттардың төбелерін тазарту жұмыстарын арнайы компаниялар мен өндірістік альпинистерге тапсырған абзал. Жұмыстың бір сағат үшін шамамен 5-7 мың теңге төлесеңіз болғаны, отбасыңыз бен темір тұлпарыңыздың амандығы үшін үрейленбейтін боласыз. Абырой болып соңғы бірнеше жылда қала бойынша бірде бір азамат шатырдан салбыраған мұз бен қар үйінділерінен зардап шекпеген. Саят Ермек, Әділ Нұржанов, Жұлдыз Бекер Мұқанов, муниципалдық телеарна.